Баршаңызға сәлем, жаңа оқу жылымыз құтты болсын. Бүгінгі тақырып жанды табиғат. Сөйлеу дегеніміздің не екенін, оның түрлерін, мәтін туралы бұрын білетінімізді еске түсіреміз. Ауызша және жазбаша сөйлеу ерекшеліктерін білетін боламыз, иә? Бірінші сабақ тіл және сөйлеу. Бірінші тапсырма: сызбаның көмегімен сұрақтарға жауап беріп көр дейді. Сөйлеу не үшін қажет, ол не арқылы жүзеге асады? Сөйлеу бізге қарым-қатынас жасау үшін, яғни сөйлесу, хабар беру, білмегенімізді сұрау, пікірлесіп, кеңесу үшін қажет, иә? Сөйлеу тіл арқылы жүзеге асады деп, мына берілген сызбаның көмегімен сұрақтарға жауап берсек болады екен. Келесі екінші жаттығу: өлеңді мұқият тыңда. Теледидар саңқылдап, үйрекке тіл бітірді, қара қарға қарқылдап, сөйлеп кетті бір түрлі. Абыр-жымай, қаймықпай, торғай сайрап тіл қатты, ал бөдене жалықпай, шешті қиын жұмбақты. Кенет көлге қаз қонып, басты қоңыр әніне, ақтан отыр мәз болып, сөйледі деп бәрі де. Авторы Тұрсын Елеусізұлы. Шығармашылық үзіліс: өлең мазмұны бойынша кейіпкер мен сөздерді сәйкестендір дейді. Міне суретте торғай және бөдене көрсетілген. Тіл қатты, жұмбақ шешті деген сөздер. Жаңағы өлең мазмұны бойынша торғай тіл қатты, сайрап, ал бөдене жұмбақ шешкен екен. Осылай өлең мазмұны бойынша кейіпкерлер мен сөздерді сәйкестендіріп жазып алсақ болады. Келесі мінекей мәз болды, әнге басты дейді. Бұл жерде қаз әнге басты, ал ақтан мәз болды, Ақтан неге мәз болды? Шынында құстар сөйлей алады ма дейді. Ақтан құстардың сөйлегеніне мәз болды. Шын мәнінде құстар сөйлей алмайды. Олар бір-біріне белгі беру үшін тек үн қатады. Сөйлеу тек адамдарға тән қасиет. Өз ойыңды үшінші жаттығуда берілген мәтіндегі оймен салыстыр дейді. Енді өз ойымызды осы үшінші жаттығуда берілген мәтін бойынша салыстырып көрейік. Мәтінді түсініп оқып, көшіріп жаз дейді. Хайуанаттар әртүрлі үн шығарып белгі береді. Үн арқылы олар бір-біріне жақындап қалған қауіп-қатер туралы хабарлайды. Мол азыққа кенелгенін жеткізеді. Сөйлеу тек адамдарға ғана тән. Жас сәби сөйлеуді үлкендерден үйренеді. Мінекей осы мәтінді түсініп оқып, көшіріп жазып аламыз. Енді тапсырмаларды орындайық. Соңғы екі сөйлемге сұрақ қой, жауап беріп көр дейді. Сөйлеу тек адамдарға ғана тән бе? Сөйлеу тек адамдарға тән. Жас сәби сөйлеуді кімнен үйренеді? Үлкендерден үйренеді. Сұрақтарға жауап беруде сөйлеудің қай түрін қолдандың? Ауызша түрін қолдандық, Төртінші жаттығу: суреттерге қара, оларды сөйлеудің ауызша және жазбаша түрлеріне ажырат дейді. Суреттерге қарайтын болсақ, қыздың ән айтуы ол бізде ауызша түрі, сөйлеудің. Ал қыркүйектің 20-сында мектепте ұлттық ойын түрлерінен жарыс өткізіледі. Басталатын уақыты сағат 12:00. Бұл хабарлама, яғни хабарлама бізде жазбаша түрде берілген. Яғни сурет бойынша қыздың ән айтуы ауызша сөйлеудің түрі болса, хабарлама жазбаша түрі болады. Келесі 5-ші жаттығу: өлеңді жатқа жаз дейді. Атам мені қуантты, маған берді құлақты, жақсы сөзді құлағың тыңдасын деп шырағым. Маған берді тіл үшін, шешен бол, деу мұнысы. Авторы Мүбәрак Жаманбалинов екен. Енді атасы құлақты не үшін берді дейді. Яғни жақсы сөзді тыңдасын деп берген екен, Бұл өлеңді жатқа жаттап аламыз, одан кейін жазамыз. Келесі тапсырмасы: шешен бол дегені қай сөйлеу әрекетіне қатысты дейді. Ол бізде айтылым, Яғни шешен бол деп айтқан екен. Айтылым деп белгілейміз. Енді өз үйшігіне кіргіз ойынын ойнайық дейді. Ауызша тілде сөйлеу және жазбаша тілде сөйлеу. Бізде ауызша тілде сөйлеу ол айтылым болады, жазбаша тілде сөйлеу жазылым болады екен, Солай осындай астында берілген сөздерден таңдап, өз үйшігіне кіргізіп, ойын ойнап көрсек болады екен. Осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Каналға тіркелмеген болсақ, тіркелуді ұмытпайық. Келесі сабаққа дейін сау болыңыздар.